Нағыз кәсіби журналист, іскер басшы, ұлағатты тәлімгер, адал дос. Көзім көргендер, көрермендері, қызметтестері, шәкірттері, сыйлас дос жарандары Наталья Васильевна Борсенко туралы сұрай қалсаң, дәл осындай сипаттама береді. Ол 1959 жылы көктемде дүниеге келген еді. 2013 жылы көктемде өмірден өтті. Көңілі де көктемдей жан болатын. 2 наурызда көзі тірі болғанында асқарлы 60 жасқа толар еді. Өлі риза болмай, тірі баймайды деген. Жетісу телеарнасының құрылғанына 20 жыл толып жатқан шақта ұжым негізін қалағандардың бірі Наталья Васильевнаны да құрметпен еске алу парызымыз. Наталья Васильевна Борсенко, Жетісу телеарнасы негізін қалаушылардың бірі тұлға ірі. Облыстық телеарна құру идеясы қылшылдаған 40 жасында өмір шамшырағын айналғантын. Мақсатшыл еді, телеарна бастауында тұрды, мүдделес азаматтармен иықтіресе шығармашылық жаңа ұжым құрды. Материалдық техникалық базасын жинақтасты, дамуына үлесі теңдессіз. Тәулігіне 24 сағат жұмыс істеуге даяртын. Жолында жанын берді, жанып кетті. Мне дважды уже жизнь. Менің басыма тағдыр салған сынақ аз емес. Соңғы екеуі өмір үшін күрестесе де болғандай. 1998 жылы Мәскеуде жүрекке күрделі ота жасаттым. Араға 12 жыл салып, онкология дендеді. Израильде ем қабылдадым, Қатарға қосылдым. Екі жағдайда да мені қолдаған қалың көрерменім, ұжымым, облыс басшылығы. Өмірді жалғастыруға мүмкіндік туғызды. Алғысым шексіз. Жалпы ақтарыл айтсам, мен үшін осы ақпарат саласында ел үшін еңбек етуден асқан бақыт жоқ. Ана сгорела на работе. Ол жанып кетті, жұмыстан жанып кетті. Журналистика мамандық дейді. Наталья үшін ол өмір салты болатын. Ол журналистикадан тысқары өмір сүре алмайтын. Ол ғұмыры қысқа, уақытта аз екенін сезгендей. Ширақ қимылдайтын, асығып жүретін. Тезірек және көбірек жақсылық жасауға, жақсы із қалдыруға тырысты. Наталья Сарханның тумасы, бұрынғы Талдықорған педагогикалық институтының түлегі. Мұғалімдікті жаны қаламапты, әкесінің талабы. Диплом алысымен Сархандағы Островский мектебінде 7 күн сабақ береді. Журналистикаға ынта ықыласы артып, аудандық газетке жұмысқа тұрады. Жаңашыл, идеяшыл болатын. 24 жасында бас редактор лауазымына тағайындалады. Сархан аудандық партия комитетінде саяси ағарту бөлімін басқарады. Кейін 10 жыл облыстық Заря газетінде қызмет жасайды. 1997 жылы тележурналистикаға қадам басады. Арай телеарнасы негізін қаласты, қала әкімі баспасөз қызметін құрып, 2 жыл эфирге уақыт ақпараттық бағдарламасы шығуына ұйытқы болады. Жаңа кәсіби телеарна қажеттілігі туралы ойда оған осы жылдарда келіпті. Бір өкінішісі, дәл осы сәттерде Наташа туралы өткен шақты айту қиын. Ол әріптесіміз осы Жетісу телеарнасын алғашқы қалыптастырушылардың бірі. Осы арнаның аяғына тұрып кетуіне ерекше үлес қосқан жан, Жетісу өңіріне кеңінен танылған тележурналист. Ол осы Жетісу өңірінің экономикалық дамуына қай жағынан болсын, кәсіпорын, экономикасы болсын, ауыл шаруашылығы болсын, мәдениеті болсын, қай саласы болсын, бәріне де атсалысты. Біз қазір мынау жаңа ғимараттың жанында тұрмыз ғой. Сол Наталья Васильевнаның арманы болып еді. Үлкен кең ғимаратта Жетісу телеарнасы қанатын жайып қойып бір жақсы өркендейтін бір тұсқа жетеміз деп жиі айтып отыратын бізге көзі тірі кезінде. Әрине, бұл телеарнаны құрам деп келген адамдар көп болды. Башыларда басқа болды, бірақ ең басынан бастап сол осы негізін қалап келе жатқандардың бірі бірегей Наталья Васильевна Борсенко. Қандай қыншылық болмасын, ол кісі мойыған жоқ, ешқайда кеткен де жоқ. Сол алған мақсатыменен телеарна аяғына нық тұрғанша қызмет атқарды. Ол мамандығына адалтын, еңбекқорлығы аңызға айналған. Бір күнде материал жинап, аймақтың 5 ауданын аралап шығушы еді. Бір сапарда Алатаңнан қою түнге дейін 20-дан аса сюжет түсіретіндігін операторлар әлі күнге таңдана еске алады. Еңбегі ақталды да. Ол Қазақстан Республикасы құрмет грамотасының елбасы алғыс хаттарының иегері, Талдықорған қаласының құрметті азаматы. Телеарна бас директорының орынбасары, Қапшағай тілшілер қосынының жетекшісі қызметтерін атқарды. Ең бастысы, көрермендерінің ықыласы шексіз еді. Тікелей эфир, «Область день за днем», «Жетісу тынысы» арнайы репортаж, «Время Акима» хабарларын жүргізді. Жаңалықтарға үздіксіз сюжеттер беріп отырды. Саясат, экономика, қоғам, әлеумет. Қай тақырыпқа қалам тартса да, тартымды дүние туғызатын.
Здравствуйте. Программа «Итоги» и об основных событиях минувших 7 дней. Вот уж воистину не только будни, но и праздники отражают то, с каким настроением живут и работают сегодня люди. На сельскохозяйственных полях нашей Алматинской области затишье. Но, может быть, сейчас где-то происходит снегозадержание. Сегодня в аграрном секторе большая перемена. Попробуем все-таки рассказать вам, уважаемые телезрители, какая она сегодня столица, какая она сегодня престоличная область и какими будут дни Алматинской области в Московской. Вот уж воистину не поутопаешь, не поешь. Сегодня полным ходом идет заготовка кормов командитом товарища Трифоничинка ИК. Это, пожалуй, один из самых главных показателей того, что каскад Каратальский ГЭС на реке Каратал в действии. Запущена еще одна гидроэлектростанция. Всего вам самого хорошего. До свидания. Наталья өмірге құштартын, жүрегі жомарт жан болатын, айналасына жан жылуын шашып, үлкенге қолғанат, кішіге қамқор болып жүретін. Жоспарда көбет, кіші ұлын үйлендіріп, үлкен ұлының балаларын мектепке жетектеп апаруды армандайтын. Әттең 54-ші көктемін көрер көрместе көз жұмды. Көзден кетсе, көңілден кетет деген сөз бар. Жақсы адамдарға арналмаса керек. 6 жыл өтсе де Наталияның есімі, жарқын бейнесі ұмытылған жоқ. Көптің сана сандығында санаулылар жүрегінде сақталады. Ізі де, ісі де мәңгі. Жанат Бақылжанова, Ерлан Азанбай, Жетісу телеарнасы.